Про осы жақта ма? Осы жақта ғой деймін, иә. Мына жақта шығар. Мына жақта өзі адасып келе жатырмын. Өзі таң атайын деп қоятыр ма, күн шығып келе жатыр. Мынау не істеп жатыр? Мә, Ей, е, Про, қалайсың? Жүрегім ұшырдың ғой. Е, не істеп жатсың, е? Ой, мына кроватым ыңғайсыз болып қалды, соны тексеріп жатырмын ғой. А, Не бар, не жоқ екен. Мен келдім ғой, көрдің ба? Иә. 3 күн болды ғой сен Бір көрмегеніне. қиындай емес, жан жаққа қарап басым айналып кетті. А, мақұл. Е, сен телевизорден көрдің ба, біз халық батыры атандық қой. Қош. А, айтпақшы, иә, иә, көрдім. Е, соған орай ше, бізге не берген, білесің ба? Не? Бізге екі машина және де бес бөлмелі үй берді. Және де не берген, білесің ба сен? А, қаяқтасың? А, мына жақта жүрсің. Міне, бізге не берген. Көрдің ба қандай ақша екенін? Мә, ана ақшаны шашайын ба деп бірінші. Е, жоқ, қазір магазиндерге бір тамақ. Е, саған, сенде тамақтар бар ма? Бар, Амансың ба? бар, міне, міне. Саған тамақ жіберген. Кәне, мына жақта бар ма? Е, мына шорпаны мен беріп жібергенмін ғой саған, білесің ба? Өте айтпақшы. Е, дәмді ма? Мә, жаңа жаным азайып тастадым ғой. А, тамақ жеп алсай, әлде қарның тоқ па? Қарның тоқ қой онда. Иә, қарным тоқ. Алып жасай. Сорпаны алып алайын. И мына піскен грилді алып алайын. Ой. Мә, кеттік. Кет. 3 күн болды, сен сағындым, өзім не істерімді білмедім. Е, мен даже сені көрмегеніме қаншама күн болды ғой. Мен Бір- жыладым, нубик қашан келеді деп. Жыладым ғой. Мынау лифттен көтерілдім мен. Ойбай. Мынау лифттен әрең көтерілдім, тым түсінбедім, өзім қорқып кеттім, басым айналып кетті. Қақта Мә. жақын жер. Ой, не қыласың? Мә, а, сен не істедің? Бастықтан сұранбайсың ба? Е, айтпақшы, мен киімімді тастап келейін. Е, мына үстіңе киіп алған немене деймін да. Давай, мен сені күте беремін онда. Давай. Бастық қайтып шық. Мә, күшті ма ше? Не істесем болады? Не қиратсам болады? Е, мә, мынау Apple'дікі ғой. Мә, пішіп алмасам болады екен. Е, нубик, Ау, ау, ау. қаяқтасың? Мен мына жақта тұрмын, бұл тыныш тұрдым, ештеңе тиіскен жоқпын, шын айтамын. Қойшы. А, иә, мә, мына киім қайдан алдың? Күшті ғой мынау. Е, айтпақшы, басымдағы тәжі ше, ана бастық болған соң ше, Е, ай, зомбиларды өлтірген соң ше, бастық берді ма саған соны? иә, соны бастық. Мә, барлығы саған жақсы қарап сөйтіп. Е, Сенде жоқ түсің бар. Е, Ей, зато- ей, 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 ойнап айтам, ойнап айтам, болды, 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 болды. Ойнай берме, түсіндің ба? Болды. Зато мен барып алмағанда уже мыналардың бәрін басқа біреуге беріп тастайтын еді. Ой, ана больницаға қайтадан деп барады. Кеттік, шығайық мына мына жақтан. Мына жақта жақын жер. Мына жақта әрең таптым ғой. Мә, мынау кімнің үйі мынау? Үй ма? Қандай жер мынау? Е, бұл басқа нәрсе. Сен түсінбейсің ондайды. Ой, түсінемін, мен сенен ақылдымын ғой. Жеткем. Е, мына жер магазин, магазин бар, сол жақтан бірдеңе алып алайық та, ақшамыз көп қой. Е, давай мына магазин сатып аламыз ба? Ха-ха. Кет. Сосын үйге қарай барайық. 1 километр жер ғой әйтеуір. 1 километр жерде. Километр, о, міне. Мақұл, кеттік. 1000 метр жүреміз десей. Иә. Сен ауырып, ондай болып жатқан жоқсың ба? Әй, жоқ. Мына машина, фу, мынау немене машина мынау? Бізде машина ше, білесің ба? Ә, сол үйіміздің қасында ол Е, екі машина. айтпақшы, бұл бұл жер тоңып кеткен дейді ғой. Қойшы. Иә, Онда қазір кетіп жүр. дым Сен, зат жоқ. сенің де тамақ бар, иә? Иә. Мақұл, сол жететін шығар онда. Кеттік, бара берейік. Машинамыз көп. Машинамыз өзімізге бере салу керек еді негізінде. Жаяу бармай десей. Иә, иә, мақұл. Мына машина ұрлап кетейін бе? Ей, жоқ. Бол, давай, кеттік. Е, қаяқтасың? Нубик, Ух. Нубик, келдік па? Эх, ойбай, о, міне тұр ғой, келдік, келіппіз ғой. О, машинамыз да тұр ана жақта. Ой, өлейін О. деп келатырмын. Ух, Е, тоқтасын, Нубик, шаршадым. Нубик, қаяқтасың, е? артта келе жатырмын. А, міне. Ух, болды. Иә, Е, өлдім. О, міне. Кеш, отыр, отыр. Кел, отыр. Уф, шаршап кеттім. Мә, мына жақта диван күшті ғой, мынау диван. Қазір мына жақтан киемін. Тастар, ой, мына тастар да бар. Кеш, отырайық. Кет, мен ішке кіремін. Уф. Жүрсе. Ах, болды. Болды, демаламын. О, үйге. Мә, үй күшті ғой. Мына кухня, иә? Мә, күшті. Абайла, мыналар үзіп алмайды. Мә, мына жақта холодильник, микроволновка. Мә, екі стол бар екен. Е, мына жақта екінші этаж бар екен. Кән? Бірінші маленький маленькийден бастайық та. Иә, міне, міне, мына жаққа кіріп көрейік. Мә, мына жақ ванный. Ванна екен. Иә. Күшті, мына жақта қол жуатын. Кән, мына жаққа. Сен, ей, ояқтан су ішпе. Ей, не үшін? Су ішпе. Иә. Таза емес. Маған бәрі бар. Ей, ей. Ай, шөлдеп тұрмын. Ой, бәрібір, кетіп жүр. Ей, ұя бермейші мен. Кетіп жүр. Ойбай, сен үземін байқамай. Ай, кеттік, жүр. Мә, ана шетті қараса. Кән, не ол? Телевизор. Е, телевизорлерді қара, міне, мына дивандарды қара. Е, қоя бер. Жүр, кеттік. Давай, отыр. Реально. Мә, күшті ғой мынау. Қыстан ба? Секіліп ба? Ей, бас, шектешті. Ей, айтпақшы. Қыстан тұра беремін. Мына жақта бізде Ә, не ол? бес бөлме деп еді ғой. Иә, қанша? Бір, екі, үш, балкон да бар, иә? Иә, Төрт. төрт. Бесіншісі қайда? Кән, Е, дұрыстап көріп шығайық, дұрыстап. Көре бер, сен көре бер. Мә, ана балкон күшті екен. Мә, мен мына жақта көрейін. Мә, қара, мына картинкаларды, мынау. Ішімдік, Күшті жел. ішімдікті, ойбай, ойбай. Ой, анау да бар. Неге, не, керісінше мен ішуім керек еді. Бірақ мен бағана жолда екі рет ішім өтті ғой. Ой, мынау. Мә, күшті жел ұрды мынау. Бокалдар күшті ғой мынау. Қуатын бумага мен сатып. Оп. Мә, машиналар. О, машиналарымыз күшті. Мынау Нубик, іші салоны қызыл, мен аламын. Нубик. Ау. Ей, не болды? Е, мынау не? Қандай рычаг? Кім, басып көрші. Аты. Мә, Бесінші бөлме. мә, бесінші бөлме. Мына жақта болып тұр ғой, иә? Кән, кіріп көрші. Жүр, кеттік. Мә, мынау. Е, білесің ба, осындай картинка менің үйімде бар еді ғой, джунглидан әкелген. Мә, мынау компьютер, ноутбук. Мә, мына жақта да бар екен. Сенікі оң жақта. Давай, сол жақта. Мына жақ менікі, міне. Мә, мына жақта. Сенде лампа бар ма? Жоқ. Менде бар, менде бар, міне. Сенде ей, мына суреттер жоқ иә. Сенде сурет жоқ па, не? Менде бар екен мына жақта сурет. Е, орнына қойып қоя сал енді. Мә, күшті ғой. Сонда бесінші бөлме мына жақта екен, мына жақта болып тұр ғой, иә? Так, мынаған отырып көрейін. Ей, қай, қара, күшті мынау. Не үшін осындай? Ей, ана жаққа қойып қой. Иә, менде, менде. Міне, бүйтемін да, бүйтіп. Оппа деп қоямын, өзім қоямын. Мә, мынау күшті ғой. Отырған ыңғайлы ғой. Мынау күшті екен. Мә, маған ұнады. Сонда Кейін эфир түсіремін уақытта. Ә, Майнкрафт ойнаймыз, Муха Ютубтың видеоларын көреміз. Е, сен видеоңнан көресің, түсіндің ба? Иә. Ой, кетсе, зато менде ноутбук. Мә. Е, ишак. Мал. Сауап. Үндемей. Ишак. Тамақ қоямын. Е, білесің ба? Е, білесің ба? Үйдің кілті менде. Барлығы менде. Документтер де менде, білесің ба сен? Берші, бере алмайсың. Бермеймін өйткені, бере алмаймын, иә. Сен алып қоясың менің. Е, Өте құлта сіздерді. тағы. Құлтаймын. Ал, құлта. Ал, Ой, кетер. құлта. Мен өтінемін, Кетер. жатамын. Жата бер, мен таза ауада жүремін мына жақта. Ей, ей, өлем, өлем. Өл, өл, өл. Ей, аш, Мә, мына жақта. аш, аш. Мына Аш, жақта. пожалуйста, аш, Нубик. Жоқ, мына жақта көл бар екен. Су алайын. Ол, Ей, Нубик, аш. Қазір шықсам өлтіремін, Ой, Нубик. жоқ. Маған бәрі тез шығамын. Өлтіре аласың ба? Өлтірсең, өлтір. Қазір, Нубик. Машинаның бытысын шығарып тастаймын ғой Ей, мен. жоқ, ей, машинаға тиіспе, машинаға тиіспе. Бол. Онда сен мені қазір шыққанда ұрма. Ұрмаймын. Мақұл. Бірақ өзің шығып ал. Ей, қума, мен қалай шығамын? Солай шығасың. Мә, А, Нубик, бол. мә, аштым, ей. Ей. Онда қой. Бәрі Ойнатым, ойнатым, бол, бол, бол. Аш, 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 аш. бол. Тез, тез. Ай. Мә, тез тез бөл. Мә, мынау көл күшті екен, сулары да күшті, таза, мөлдірлеп тұр ғой. Мә, еу, по қайсысы сенікі болады? Е, давай мынаны. Сәрісі ма? Онда мынау менікі, мынау менікі. Мә, мынау қатты, мә, мынау қатты жүреді ғой, газды бір бассаң, е, күшті мынау. Мә, мынау салонын қарасай, салонын қара, күшті. Менікі де күшті негізі, нормально. Е, жарысасың ба? Е, жоқ, сен уақыт кетеді. Е, мақұл, жарайды. Онда не істейміз енді? Кет, мен қыдырып келемін қалаға. Мақұл, мен онда үйде қаламын, мен телевизор көремін. Көрдің ба, телевизорден анау Никелодион ба, болмаса Ютуб не телевизорден. Білесің ба, бұл жақта вай-фай бар ғой, иә, ай майы 10 000 төлеп тұрады, өздері төлейді ақшаны анау Е, мә, адамдар. Грядка өсіп кетті ғой. Мә, мына жақта да сәбіздер бар екен ғой. Мә, күшті, мен сәбіз жақсы көремін негізі. Хакерді шақырып алу керек еді, иә? Иә. Хакермен күшті болып, хакерге екінші этажды беруіміз мүмкін, болмаса балконды бөлме қылып алып. Е, жоқ, балконды бөлме қылмаймыз әйтеуір. Ол демалатын жер. Иә, күшті, мына ұнады маған. Сен күшті тұр ғой үйде. Маған суретке түсіп алшы. Шли, кішкентай болса да, мебельдері ұнады өз. Қазір мен телефонға түсіп алайын. Қан, телефоның бар ма? Иә. Қан, мен фотоға түсірші. Давай. Давай, скриншот жаса. Давай. Скриншот жаса. Болды. Жасадың ба? Иә. Жасадың ба? Жаса. Тағы да түш, тағы да түш. Давай, түсірдің ба? Қазір түсіремін. Ей, мына мына түспей қалды. Қатып жатыр телефон. Қан, не үшін болмай жатыр? Білмеймін. Болды, міне. Болды ма? А, болды, күшті шығады. Давай енді мен сен сен түсір. Ютубқа жібереміз да. Сен түсірейін, сен түсірейін. Давай, тұр, мына жанынан түсірейін да, үймен бірге алып түсірейін, иә. Ой, жаңбыр жауып кетті. А, мен погоданы өзгерте аламын, білесің ғой, иә, өзің. Иә, сен хакерсің ба? Хакер маған айтқан: кір ішке, кір, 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 кір. Болды ма? Ойбай, сыртқа шық деген ғой, кір деппін ғой мен. Давай, тұрып ал машинаның қасында. Күшті ғой мынау, андай Мен бір машинада отырамын. Абу бандит дегендей сияқты. Давай. Машинада. Қарап тұрсың ба? Давай, міне. Мә, көрінбей қалды ғой. Тоқта, мен түсейін. Тоқтай тұр. Болды, түсті. Давай, тағы да бір түсіріп алайын сені. Так, тағы да бір рет түсіріп алайын. Тұр, лайна тұр. Давай, мен машинаның алдында тұрып алайын. Давай, давай, давай. Қане, андай бір абу бандит дегендей бар ғой, бір ауылдағы балдарға, джунглидегі балдарға мақтанамын мен, мынандай машина бар деп. Мә, болды ма? Иә, болды. Әдемі болды, иә. Күшті. Кел, қолды әкелші. Қане, о, мә, біз доспыз ғой, иә? Иә. Е, давай, мен саған келінше этажный, көп этажный ше үй салып беремін. Иә, мақұл. Мына үйді Ата-анам бай ғой менің. Иә, негізі сен ата, сенің папаң бизнесмен ғой, иә? Иә, бизнесмен. Түнде осы жақта отырады. Беркі, сен мына жаққа келсең. Қан, мә, ұйқым келген сияқты. Мә, Ұйқым келген сияқты менің. ұйықтайсың ба? Ә, білмеймін, қазір кішкене отыра тұрайық. Мә, мынау жанавер деген, иә, жаңбыр жауып жатыр. Бағана жаңбыр жапқан еді ғой. Иә. Күнде қарасай, жұмақ. Мә, жақын болып тұр мына, күшті. А, күнде ыстық кетті ма? Мә, ішке кіреміз ба? Давай, мен мына көлеңкеде отыра тұрамын. Онда мен мына жаққа кіре қоямын. Мен ұйқым келді, ұйықтаймын мен. Қара кесек неден қоясың ба? Қара кесек неғып? Сенің телефоның бар ғой, соған. Тастап кетті. Ой, қумаш. Кім, кім мына жерге тастап кетті ма, не? Айгүлмен жүріп алдым, бірақ мына жерге. А, иә, Айгүл жақсырақ қой. Мен сол баяғы өзім қызыммен, Кәусармен жүріп жүрмін ғой. Кәусар, мә, сол сен крашың. Мен әдемі емеспін. Е, сен күштісің ғой, бірақ ол да мен сияқты нубик қой, нубка ғой, нубка. Давай, мен ұйықтаймын, қойшы. Ах.